Сәлем, сәлем, достар, менің арнама қош келдіңдер. Бүгін біз қиын тағдырдың үшінші сериясына келдік уже. Ал біз бастаймыз. Кейіпкерлердің атын таныстырып кетейін тағы да бір. Бұның аты Айзере, бұның аты Аяла, бұның аты Жандос. Бұл үлкен рөлде, мынау кішкентай рөлде, ал мынау үлкен, бұл ортанша, то есть мынау ортанша, мынау үлкен. Ал біз бастаймыз. Аға, кішкене, кішкене нормально болып қалдық қой, иә? Иә, айтпа. Анау бомжарский киімдерімізді тастамай қояйық па, тастайық па? Тастамай қояйық. Мынау ақшаға, ақпақшы, бізде дәптер көжер жоқ то, сол, соны осы ақшаға алайық. Жарайды. Алқай, қазір не? Қайдан аламыз? Бірақ шынымен де қайдан аламыз? Жұрттар қайдан алып жатыр? Ладно, мен білем қайдан алатынын. Қазір мен өзім алып келемін. Жарайды, аға, біз үйді қарауылдаймыз. Туф, ну үш сумканы ұстап әрең дегенде келдім, бірақ менің бірақ 10 000 ақ теңге, 10 000 теңгем қалды. Ол бірақ нормально. Тук тук тук. Ой. Ол кім екен? Жүр, кеттік, ашайық. Тук тук тук. Келдім, қыздар, сендерге заттар алып. 10 000 теңгем қалды. Вау, келіңдер. Мынау саған, барып өзің аша қойшын. Вау, анау ақшаны бере сал. Мынау саған, өзің бар да аша қой. Айзере, мынау маған. Кеттік, распаковка жасаймыз. Ақшаларды жинап бір қорапқа салайық. Қандай қорапқа салсақ? Мынаған жинайық, ладно. Ничего страшного. Или мынау қорапқа. Давай осы қорапқа. Бұл мына жақта тұрса қорап, өйткені біз жинап жатырмық. Енді мен бірінші ашайын, өйткені үйдің үлкенімін. Мынандай өзіме ручкалар алдым. Үш штук. Сосын кітабымды алдым, апай айтқан. Потом дәптерлер көптеген керек болар енді. Мынау өзімнің блокнотым. Мынау кітаптар көп. Мынау да кітап, мынау да кітап, мынау да, мынау, анау күнделік. Короче, все, осы заттар менікі. Короче, все, осы болады. Менікі, короче. Мен ашайыншы енді. Аша ғой. Маған дәптер, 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 дәптер. Мә, күштісін. Мә, күштісін ай, аға, күшті ғой. Еще мынау фломастер де күшті. Алынбай қалды. Қазір алынады сосын. А, міне. Мә, прям күшті ғой мынау. Короче, күнделік. Ал мынау блокнотик. Мә, бізге ертең 5 сабақ болады. Наконец. Саған кітап, а, мынау кітабын сумкана сыймай қалған, жартысы менде ақпақшы. А, бәсе, неге кітап жоқ десем? Міне, мынау сенің кітаптарың ғой. Рахмет, аға, сізге. Өте өте рахмет. Мынаны салып аламыз. И мынаны. Аға, мен жаңа ше бір жерді байқап қалдым. Сол жерге барып көрейікші. Жарайды, жүр. Мыналарды өзімнің бір коробкаға ал да салып ал. Мен аған салам өзімнің заттарымды. Сала ғой. Все, сап қойдым. Мен ашамын. Аша ғой, аша ғой. Блокнотына өзіңе сурет аласың. Жарайды, аға, рахмет. Ертең мектепке күшті болып барасың. Бәріміздің сумкамыз мына жақта тұрады. Мен де салып қояйын. Сен аша ғой енді. Мә, қандай керемет! Мынандай зат бар, мынандай слайм, парақтар, қалам. Вау, қандай күшті! Сап қояйын, потом ойнаймын. Сіздер жаңа айтқан жерге барайық. Жарайды, жүр, барамыз. Барамыз, барамыз, барамыз. А, біз ақпақшы, қарнымыз аш болып тұр ғой. Бірінші барайықшы аға. Ладно, жүріңдер, мен тамақ пісіріп беремін сосын сіздерге. Фон соғып тұр, қарасам, және мынау жерден үш осындай гараж көріп қалдым. Мә, қандай керемет! Алайықшы, аға, бір екі штугін қана алайық. Аха, саған мынандай киім бар екен, қара. Тока Бока деген ойын. Осыны аламын. Жарайды, ал. Бірақ та жаңағы 10 000 теңгеге шақтап алайық, өйткені біреудің ақшасын алуға болмайды. Жарайды, қазір мен алып кел, мен алып келемін қазір. Ол ақша қайда, қайда еді? Мында ма еді? А, мына жақта еді ғой. А, міне, алдым. Так, все. И кеттік, аламыз өзіміздің мынау ақшаны. И былай мына жаққа қойып кетейік. Мен осындай көйлек аламын, күшті екен, ала қойшы, жаным, жаным. Мен өзіме аламын, мынандай спортивка алайын, мынандай, мынандай алайын.